Өзге де жаңалықтарға тоқталамыз. Облыс орталығында тұрақты мекені жоқ жандарды қабылдап тарату орны жұмыс істеуде. Күн сайын бұл жерге тәртіп сақшылары 15-20 адамнан жеткізеді екен. Аяздар келісімен мұнда түсетін қаңғыбастардың саны тіптен артқан. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жылу құбырлары, көлікжай кооперативтері мен ашық құдықтар суық түсе салысымен бұл жерлер қаңғыбастардың тұрақты мекеніне айналады. Алайда аязды күндер келгенде мұның арты қайғылы аяқталуы мүмкін. Сондықтан тәртіп сақшылары қысқы уақытта панасыздарды өз қарауларына алып жүр. Тепло, кормят. Каждый день здесь вечером привозят сюда. Вечером кормят. Жұмысшы кентінде орналасқан қабылдап тарату орнында 50 адам түне алады. Оған қоса мұнда еріктілердің ұйымдастыруымен ыстық тамақ та қарастырылған. Күн сайын тәртіп сақшылары қаңғыбастарды іздестіруге бағытталған рейд шараларын өткізеді. Кейін панасыз адамдардың деректері ішкі істер органдарының базасынан іздестіріліп, құқық бұзушылықтарға қатысы бар жоғы тексеріледі. Осылайша былтыр қабылдап тарату орнының қызметкерлерімен 69 қылмыстың беті ашылған. С начала года в приемник распределитель доставлено. Жылдың басынан қабылдап тарату орнына 188 адам жеткізілді. Олардың 22-сі біздің мекемеге орналастырылды. Сондай ақ қысқы уақытта қабылдап тарату орнының қызметкерлері жұмысшы кентіндегі түнеу пунктіне күн сайын 15-20 адамнан жеткізеді. Жылдың басынан түнеу орнында 973 адам болып қайтты. Тұрғылықты мекенжайы жоқ тұлғалардың шоғырланған орындары туралы ақпарат болған жағдайда қала тұрғындары 52-92-99 нөмір арқылы полицияға хабарласа алады. Эльмира Садуақасова, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.